кімді бек құдай қосса санатына мінгізер соны ақылдың қанатына болады бектер ісі бектік ісі біледі бектер ісін бек боп кісі бұл істі патша білер кезі де бек әкесі бек болғанда өзі де бек патша айтты ұқтым шын сөз айттың ашып тура сөз тұр ғой жұпар иісін шашып істеуші ер іс тындырар тастар жайқап біледі іс сапасын көрген байқап істеуші мен болғанда сен бақыла үйретер бақылаушы сап ақылға өзіңе құдай берді жан ақылды зерде мен білім тола сана қылды. қызмет қылдың маған қаршадайдан үйреніп ізгі әділет барша жайдан бар істі білдің өзің іспен, беріліп маған түгел сөзбен іспен айтады сүйгеніне сөзін кісі қияды құрбандыққа өзін кісі адалдық сен ұшырдың сезім құсын ниетпен сол адалдық сөзіңді ұсын естіп адал жанның дастан сөзі адалдық кісіліктің бастау көзі ақылды адал жанды мақтайды кеп кісіні адал жандар жақтайды кеп табалсаң адал адам бауырыңа бас айтыпты ақыл білім осылай деп өгділміш айтты патшам туды заман жоғары болсын қалың өзің аман тегі асыл бек болады жолы дұрыс алып ер жүрек жұтқан қолы құрыш әкесі бек болғандар бек боп туар бек болса әке жолын ода қуар бек болса ақыл керек білім керек сақылық ұлы жүрек елден ерек біліммен бектер елін басқарады ақылмен бәрін істеп қасқарады бек аты білімменен дана болар білімсіз жай бек аты ғана болар ақылы білімменен ерен ердің жауы көп білімі мол тереңдердің көп тыңда білімдіні көп көргенді көп біліп көп нәрсені өткергенді бек зерек білімді боп толсын зерде басына бәле келмес оқыс жерде ізгі пен мың түмендеп өнер қуса шынайы жақсат болар ондай ерде тұқымы текті болса асыл туып болады аса ақылды білім қуып ұрығы жақсы болса сілтеп өрге шығады жақсы болып содан төрге бектікке бұ тазалық керек тіпті тазалық талап етер зеректікті. Ел басы болсын әбжіл алып батыр беделі биік іске сонда татыр өткен бегі айтыпты ұнап еді ақылмен әр сөзімен сынап еді таңдаулы болу керек елдің бегі құлқы айбат, көңілі тілі тура тегі білімді зерделісі жетігі ең тоқ мейіл өзі сақи көңілі кең қолы ұзын жақсылықтың бәрін қылып ұятты арлы болсын оңды қылық мұндай ер ұлы бек боп қаралады езгі ұрпақ бұдан кейін таралады біліммен іс бастайды білген кісі ақылмен оңалады қалған ісі біліммен еліне бек тұсау салар білімсіз іске ақылы жетпей қалар жаңылса бек ақылы кем келетін бектігі дертке ұшырар емделетін бұ дерттің емі болар білім ақыл зерделеп емдегенің болар мақұл ой білім зерде зерек болса бұлар жиылып бек дертіне дауа қылар мұндай бик бір құдайдың құлы болар жалғанда екі бірдей ұлы болар жалғанда екі бірдей атақ алып болады құттың басы жата қалып бір шайыр бұған меңзеп айтыпты сөз наданға мағынасы болады көз не бақыт айтшы көшіп ағына бір ол келіп қонды кімнің бағына бір жегізсе берсе жұтқа бағы жанар төр табар о жалғаннан тағы бір қылығы құлқы әдемі болса кәні болады бектің күні шаттық сәні бергенде құдай кімге жақсы қылық ондаған жол жорығын жақсы қылып несібе соған берген ілестіріп өзі жеп берсе де еркі үлестіріп қасиет құлға құдай берген кезде жетілер ісі қылығы тіпті лезде мың түмен өнерімен қаратсын бек қаланың көк тұманын таратсын бек жағады жақсы қылық елге дүйім болады жақсы қылық ас пен киім біреуге құдай мінез берсе жаман қинайды оқпен атып оны заман болса егер жаман мінез құдай атар бар ісі кері кетіп мыңға батар болмаса бек салауат жаза мықты сүйеді текті кісі тазалықты жүреді қауіптеніп кісілер сақ сақ көңіл істі жөнді істеуі хақ сақтықты егер бегім теріс ұқсаң бар ісің таза болмай келер нұқсан болады бекке көрік сабыр керім тыныштық бек ісіне арқау өрім бек ісін ақыл келіп оңдағанда бітірер білім бастап аңдағанда ақылды оңғарады істі бірақ ақылы жоқ адамды ұста жырақ құр көзден көңіл болмай пайда жоқты қу жүрек ақыл жоқта босқа соқты тыңдашы ел бегі айтқан өзі депті сынағыш ақ көңілді не депті ақыл түйсік болса адамды жақтағын ер деп атап мақтар болсаң мақтағын ақыл білім кімді зерде көп болса жаман болса жаста болса тоқтағын қандай жақсы кісіге ақыл парасат ақыл болса дана десең жарасат. жеңіл мінез баршаға сор біркеулі ондай бектің беті болар шіркеулі ашу ызғар ырда жоқтың былығы болса ұшқалақ көр наданның қылығы Шекі істелген іс оңбайды ас су шекі тап қылады науқасқа барлық істе сабыр сақта діретпе асық бірақ тәубе қылар ретте болсын бектер ар ұятты көзі жоқ жүзі жарқын артық ісі сөзі жоқ еш тоймайды көз сұғының қарасы жетпес оған дүниенің бар асы ем дәрі жоқ кесел сұқ көз қиылса емдей алмас барлық емші жиылса барлық адам ішсе жесе тояды Аш көз өлсе сонда аштығын қояды еш байымас болса көздің сұғы бар бәрін жинар қу кедей боп сұғынар құрмет тұтар зердесі бар ерді елі теріс тірлік қылмайды ғой зерделі қылығы пәк болса ұяты молынан істі жаман істемейді қолынан кімде кімге құдай ар ұятты төгеді сол абырой дәулетке де бөгеді ұят барлық жаман істен тыяды ұят барлық игі істерді жияды ердің көркі игі іс басы ар осы содан мәлім жақсы жаман арасы тілімен шын оймен түзу қалыпта күні туар пайда қылса халыққа бек қиянат қылар болса үңіліп пайда көрмей халық кетер түңіліп көңіл мінез тілді тура тұтпаса елден аулақ қашар қалған құт боса сөзін жұтар бекке сенбе дүрлікпе өкінерсің кетер зая тірлікте ойлы да сақ бек келеді келеге қамсыз қалса ол ұрынар бәлеге екі нәрсе ел болудың тіреуі бірі сақтық әділ заң ғой біреуі сақ болса бек елін бекем ұстайды жауын жаншып мойнын үзіп қыстайды бек көтерсе әділ заңның беделін жарыл қайды жеткізеді өз елін бектік түні тіні осы екеудің құралар сонда бектік мәңгі бақи тұралар тыңда недер жаугершілік құрған ер сақтық істеп жауын әркес ырған ер әй елбасы сақ патшаны іздесең өз еліңе сақ болуды көздесен сақ боп жүрген бектің елі кеңейді бейқам жүрген бектің күші кемейді. сақ бол жаудың үз мойнын хаманда әділ болып жаса тыныш заманда екі жерде бек күнә қып жазады қисық басып тура жолдан азады бірі қамсыз қалу бірі зорлықты ел бұзылып сонда көрер қорлықты жау мойнын үзер болсаң соғыста өте мөте құлағыңды сақ ұста сақ болса бек жаудың тісі қағылар қамсыз жүрсе бектің тауы шағылар қамсыз бектер іс бітіріп жүре алмас қамсыз адам бек боп өмір сүре алмас сақ ер торып қамсыз жаудан асады дайын тұрып дер кезінде басады сақ болса бек ешкім қолын көтермес қол көтерсе қарсы ақыл бар жетердей ес күшке салған алмас бектік биігін зорлық қылса көтереді биді кім бір білімдар мына сөзді қолдайды қара күшпен ел билеуге болмайды зорлық от қой бүртеп бәле төндірер әділет су ақса нәсіп өндірер талай жылдар ел билейтін сен ерсің заңды түзу жүргіз елің көгерсін